Ұлттық валютамыз теңгенің қолданысқа енгізілгеніне бүгін 23 жыл. 1993 жылы елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бір бума құнды қағазды қолына алып, қазақ зиялылары бейнеленген әр банкнотты халыққа даралап таныстырды. Ал бүгін президент Нұрсұлтан Назарбаевтың суреті бейнеленген 10 мыңдық банкнотты таныстыру мәртебесі ұлттық валюта төрағасы Данияр Ақышевқа бұйырды. Бейбітшілік және келісім сарайында өткен шарадан белгілі болғандай, тәуелсіздіктің 25 жылдығы және 1 желтоқсан тұңғыш президент күніне арналған жаңа номинал келесі айдан бастап қолданысқа енгізіледі. Теңгенің алғашқы партиялары Англия мен Германияда басылса, бүгінде теңге мен тиын Тараз қаласында шығарылады. 2011-2013 жылдары аралығында әлемнің үздік банкноты деп мойындалып, әлемде екі тілде шығарылатын жалғыз банкнотқа айналды. 90-шы жылдары елдің әр екінші азаматы базарларға шығып, сауда-саттықпен айналыса бастағаны белгілі. Солардың бірі Серік Сәкенов. Еліміз тәуелсіздік алғаннан бері іскерлікті кәсіп қылған. Бәрі рубльді теңгеге айырбастаған кезді есіне алды. Валюта поменялась у нас в Казахстане в 93 году, 15 ноября. Валютамыз 1993 жылы 15 қарашада ауысты. Сол кезде инфляция болып, елбасы Нұрсұлтан Назарбаев алғашқы теңгемізді таныстырды. Ол кезде бұрынғы рубль қолданыстан шығып қалды. Ол кезде Ресейдің өзінің бөлек рублі болатын. Ол кезде 1 доллардың құны 6 теңге еді. Теңгемізді қазір бәрі біледі. Ал қала тұрғындары болса, ақша инфляциясы болмай, теңгенің құны артып, сауда-саттық тек ұлттық валютада жүрсе екен деген тілек білдірді. Барлық ақтөбеліктерді қазақстанда теңге күнімен құттықтаймын. Енді ұлттық валютаның дизайны келетін болсақ, я әрине ұнайды. Жалпы Қазақстанның ең қазіргі замандағы дамыған ұлттық нысандары белгіленген. Оған дейінгі нелерде Алматы, оның да жалпы дизайнер көңілді, көншет ұнайды өзіме. Біздің теңгеміздің сапасы қанша теңгелерге қарағанда жоғары болсын. Тілектеспіз, ұзағынан болсын теңгеміз. Басқа ештеңке айта алмаймын. Енді болашақта теңгенің құны көтеріледі деп ойлаймын. Дегенмен де дағдарыстардан да одан да өткеріп келе жатырмыз. Теңгеге тілегім бар. Теңгенің болғаны жақсы өзіміздің ақшаға. Енді тұрақталуы, долларға қатынасы қалай болу керек сізге? Доллар түсу керек қой. Мысалы енді оған да Қазақстан экономикасын дамыту үшін белгілі бір қазақстандық тауарлар өзіміздің отандық өнім әсіресе соны дамытсақ теңгенің де құны көтеріледі деген ойдамын. Айта кетейік, ұлттық ақшамыздың бүгінгі бағамына қарайтын болсақ, 1 рубльдің құны 5 теңге 19 тиын, ал ақштың 1 доллары 344 теңгені құрайды. Еуро 370 бірлікке жуықтайды. Мейірлан Алтынбек, Алексей Оразов, Тәулік.